Әлгінде айтқандай, әріптесім Құрған Қонысбайұлы бізбен тікелей байланысқа шығуға дайын екен. Яғни бүгінгі жолдау жайында сол жерде жүрген Құрғаннан білейік. Бізді тікелей байланысқа қосса. Құрған, қайырлы күн, қалыңыз қалай? Бүгінгі жолдауда президент тағы не айтты? Өзіңізде қандай ақпарат бар? Армағайын, қайырлы күн, азамат. Бұл жолдаудан Бұқара бір талай өзгеріс, нақты реформа күтті, айтылды. Сонымен еліміз алдағы уақытта супер президенттік басқару формасынан күшті парламенті бар республикалық президенттік басқаруға өтеді. Бұдан бөлек мемлекет басшысы ешқандай партияға мүше болмайды. Ал өңірлердегі партияның филиалдарын қазіргідей сияқты облыс әкімдері басқармайды. Енді тағы бір айтқаны, мемлекет басшысы парламенттің рөлін күшейту үшін мына сенаттағы президент квотасын азайтамыз деді. Енді мұның бәрі қандай нәтиже береді? Нақты өзгеріс деп айта аламыз ба мұны? Қазір менің жанымда мәжіліс депутаты саясат Нұрбек ұлтыр, қайырлы күн. Қайырлы күн. Қалай қабылдадыңыз жолдауды? Қандай әсермен шықтыңыз? Үлкен әсермен шықтық. Шын мәнінде де мен саясаттанушы ретінде де, осы елдің азаматы ретінде де, депутат ретінде де үлкен өзгерістер күтудеміз. Ең бірінші өзіңіз айтып кеткендей, супер президенттік модельден біз президенттік парламенттік модельге көшіп отырмыз. Неліктен бұл маңызды? Неге десеңіздер, супер президенттік модель басында осы тұңғыш тәуелсіздіктің жылдарының басында шын мәнінде де өзінің ролін атқарды. Ол кезде ресурстарды бір жерде жинап, тез арада шешімдер қабылдап, кадрлық саясат, экономикалық шешімдер қабылдауға мүмкіндік берді. Бірақ уақыт өте келе, өкінішке орай үлкен саяси, экономикалық, кадрлық монополияға келді. Яғни биліктің бір жерде жиналғаны өкінішке орай амалсыз сондай монополияға әкеледі. Сондықтан осындай қиын геосаяси жағдайға қарамастан біздің президентіміздің үлкен батылдығы деп есептеймін, бұл жеке батылдық, билікті құзыреттерді беру, беріп тастау. Біріншіден не өзгереді? Біз конституциямызды өзгертуге қазір тапсырмалар берілді. Парламенттің жұмысы өте көп болады биыл. Ол 20 шақты жаңа заңдар қабылданады, сайлау заңнамасы өзгереді. Президенттік құзыреттері шектеледі. Президенттің бұрынғы болған ерекше құзыреттері де шектеледі. Президенттің отбасы мүшелеріне қатысты басқа, мысалы, мемлекеттік қызметте, басқа салаларда қызмет алуға да шектеледі, яғни саяси монополия шектеледі. Екіншіден, өкілеттік, яғни мәслихаттар, өкілеттік биліктің де мүмкіндіктері көбейеді. Біз ең маңыздысы парламентте пропорционалды емес, мажоритарды пропорционалды жүйеге де көшеміз. Яғни ең өңірлерден жаңадан құрылған партиялар, оларға да үлкен қазір мүмкіндіктер беріледі. Өз белсенділерін, өз басшыларын тікелей өкілдік органдарға жіберуге мүмкіндік пайда болады. Яғни парламент күшейе ме? Парламент күшейеді. Шыман деді күшейеді. Негізгі мақсат осы суперпрезиденттік мағынасы, яғни халықтың не естігісі келеді, не есту керек, ол тепе-теңдік, бұзылған тепе-теңдікті және халықтың бақылауы және өкілеттік биліктің бақылау функциялары күшейеді. Яғни суперпрезиденттік модель өкінішке орай уақыт өте келе нені бұзды? Ол үш биліктің арасындағы және халықтың бақылау тепе-теңдігін бұзып жіберді. Осы тепе-теңдікті, осы бақылау функцияларды қайтару үшін президентіміз осындай батыл қадамдарды бүгін жариялады. Жақсы, мынадай сұрақ. Президент айтты, парламенттегі квотаны азайтамыз деді. Нақты айтсақ, президенттік квотаны. Ол сенатқа байланысты. Бұл енді қандай өзгерістерге алып келеді? Бұдан, яғни, депутаттардың саны азаяды деген сөз бе? Иә, бұл инструменталды сұрақ негізі. Негізгі бұл жерде пікірталас былай болды ғой. Бізге Қазақстанда унитарлы мемлекетке екі палаталық парламентке қажет пе, қажет емес пе, сенаттың қажеттілігі бар ма жоқ деп. Бірақ президент бүгін нүктесін қойды осы сұраққа. Жоқ, парламент бізге қажет, қалсын, бірақ оның сенаттың құзыреттері шектеулі.
біріншіден бізде білесіздер Қазақстан халық ассамблеясының квотасы болған мәжілісте төменгі палатада сол квота қазір 5 адамға қысқартылып сенатқа көшеді 15 адам сенаттағы жоғары палатадағы президентпен тағайындалған квотаны 10-ға қысқартып оның жартысын Қазақстан халық ассамблеясына беріледі ал мәжілістің депутаттың саны сол 9 квота кетіп 97 болып қалады 97-нің шамасында 109 98 болып қалады. Енді бұған дейін бұл былай қарасаңыз қатты мәжіліске әсер етпеуі мүмкін, бірақ мәжілістің негізгі үлкен негізгі шешім ол бұрын сенат мәжілістен шыққан заңдарды не қабылдамауға, не қабылдауға құқы болған. Енді келісуге, келіспеуге. Сондықтан мәжілістің шын мәнінде де заң шығарушы өкілетті органның толық қанды мәртебесі осы бүгіннен бастап өзінің толық өзінің орнына сол мәртебесіне жетеді деген сөз. Рахмет. Және бір айтылған мәселе, енді мына партиялардың тіркелуі де біршама қысқартылады. Бұл орайда енді қазір менің қасыма тағы бір мәжіліс депутаты Азат Перуашев мырза келіп жетті. Қайырлы күн. Бірден сауалға көшсек. Мына партиялардың тіркелуі жеңілдетіледі деді. Бұл шынымен демократияға бастайтын нақты шешімдер деп айта аласыз ба? Иә, әрине, себебі енді қазіргі кезде мысалы елімізде бірнеше партия бар болса да, бірақ сол партиядан бөлек өзінің көзқарасы бар азаматтар да жеткілікті ғой. Оларға да біз осы саяси өмірге қатысуға өз не дейміз армандарын, өз көзқарасын парламентке, үкіметке жеткізуге мүмкіндік беруіміз керек. Сол жайында осы президент бүгін ғана жариялаған осы саяси партиялардың тіркеуіне байланысты талаптарды жеңілдету жайында ұсыныстары өте өзекті және де меніңше бұл азаматтар оны қуана-қуана қабылдайды деп еш күмәнім жоқ. Бұған дейін партиялардың тіркелуі қаншалықты бір қиындық туғызды? Енді осы саяси партияларды тіркелу жүйесі түрлі кезеңнен өтті. Алдымен 10 мың керек еді мүшелердің саны, одан кейін соңғы кезде 50 мыңға шейін көтерілді. Және де әрбір аймақта да мүшелердің саны да несі шартта бекітілген болатын. Қазір мысалы сол әрбір облыста және республикалық мағынасы бар қалада 200 партияның белсенділері болса, бұндай көрсеткішпен партия тіркеуден өтеді екен деп президент тапсырма берді. Әрине, бұл тағы да айтам, бұл үлкен жеңілдік және де біздің саяси партиялардың саяси осы партиялық жүйесіне жаңа бір серпін беретіні бастама. Соңғы сауал, сенаттағы президент квотасы азайтылып, яғни ондағы депутаттардың саны қысқартылып, мәжілістің құзыреті кеңейтілгелі жатыр, яғни мәжіліс шынымен енді күшейеді деген сөз бе бұл? Әрине, енді Қасым-Жомарт Кемелұлы өзінің бүгінгі осы баяндамасында былай деді ғой, жаңа саяси жүйенің талап не дейміз критерийлері қандай? Күшті президент, ықпалды парламент, есеп беретін үкімет. Яғни қазір президент біріншіден өз құзыретін біртіндеп басқа да не дейміз биліктің тармақтарына таратайын деп отыр. Ал сол жайында осы билік не дейміз өз функцияларды құзыретін жоғалтпау үшін бұл функциялар енді мына парламент, енді парламентке келейін деп жатыр. Әрине, соның арқасында парламент күшеюі керек. Рахмет сұхбатыңызға. Халықты тағы бір дүрсілкіндірген деп айтсақ болар, қатты қуантқан жаңалық елде әкімшілік аумақтық өзгерістер болады. Нақтырақ айтсақ, Семей аймағында Абай облысы құрылады, ал оның орталығы Семей қаласы болады. Одан бөлек мына Алматы агломерациясындағы қалыптасқан күрделі мәселені ескеріп, мен Алматы облысын екіге бөлуді ұсынам деді президент. Яғни, қазіргі Алматы облысы екіге бөлініп, Алматы облысы және
Жетісу облысы құрылады. Алматы облысының орталығы Қапшағай қаласы болады. Оған тіпті халық егер ұсынып жатса, Дінмұхамед Қонаев атамыздың есімін беруді мен толық қолдаймын деді мемлекет басшысы. Ал екінші облыс Жетісудың орталығы Талдықорған қаласы болады. Одан бөлек президент Ұлытау облысы құрылады деді. Мемлекет басшысының сұхбатына зер салсақ. Тағы бір мәселе. Бұрынғы Жезқазған облысының аумағында Ұлытау облысын құру қажет. Жезқазған қаласы қайтадан облыс орталығы болады. Бұл аймақта дербес облыс құру экономикалық ғана емес, рухани жағынан да маңызды шешім. Алматы облысын екіге бөлуді ұсынамын. Бұл өңірге Жетісу және Алматы облыстары құрылады. Алматы облысының орталығы Қапшағайда болуы керек. Ал Жетісу облысының орталығы Талдықорғанда орналасады. Бұл қадамдар аймақтарды дамыту ісіне тың серпін береді деп санаймын. Жалпы жаңа облыстардың құрылуы көпшіліктің көкейінде жүрген мәселе. Жаңадан құрылатын облыстардың Абай, Ұлытау, Жетісу деп атауында ерекше мән бар. Біз ұланғайыр жеріміздің байырғы атауларын ұлы тұлғаларымыздың есімін ұрпақ санасында жаңғырта береміз. Президент айтқан бастамалар еліміздің саяси және әкімшілік аумақтық құрылымын өзгертеді. Оны жүзеге асыру үшін Конституцияның 30-дан астам бабына өзгеріс енгізу қажет. Сондай-ақ жылдың соңына дейін тағы да 20-дан астам заң қабылдаймыз деді президент. Тағы бір айтқаны, шеттен ешкім келіп бізге бір нәрсе жасап береді деп айтпаймыз, барлығы өз қолымызда. Сондықтан жаңа Қазақстанды құру жолында бәріңізді жұдырықтай болып жұмылуға шақырам деді Қасым Жомарт Тоқаев. Азамат, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Қорған, сөзің аузыңда. Жаңа Қазақстанда біз осы жолдауда науқаншылыққа салынбай, жолдаудың орындалуын тиісті деңгейде қадағалауымыз керек дегенді президенттің де айтқанын еске салуымыз керек. Ақпарат бөліскеніңе рахмет. Әрмен қарай хабарымызды жалғастырамыз.